Сәлем баршаңызға, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Менің YouTube каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, видеоны соңына шейін көруге сіздерге кеңес беремін. Сіздерге видеоны ұнайтынына сенімдімін. Видеоны соңына шейін көріп, лайк басуды, комментария жазуды ұмытпаңыздар. Бүгін сіздерге ерекше дәмді болып жатқан, қазіргі таңда хит болып жүрген тары мен талқаннан жасалған пирогтың жасалу жолын көрсететін боламын. Дәмі өте керемет, өзіме қатты ұнаған пирог десем де болады. Сіздерге жасалу жолын көрсетейін. Ең алдымен осындай тарымызды жақсылап 5-6 рет жуып, үстінен қайнап тұрған ыстық сүтімізді құйып бұқтырып қоямыз. Мен закрома майын пайдаландым. Закрома майын осылай ертіп алып, үстінен қантымызды салып, қант ергенше осылай венчикпен араластырамыз. Енді осыны талқанның үстінен құямыз. Мінекей талқанның үстінен жақсылап құйып барлығын лопатканың көмегімен жақсылап араластырамыз. Мінекей барлық жерін тигізіп, осылайнан басы біріккенше араластырып шығатын боламыз. Мінекей талқанымыз дайын болды. Енді осындай 24 сантиметрлік формамызға, тапамызға салатын боламыз. Барлығын салып, қасықтың көмегімен бірінші осылайнан жайып аламыз. Барлығын бір текіс болуы қажет. Начинканы құйған кезде бір текіс қылып соған дайындайтын боламыз. Енді осыны қолымыздың көмегімен жан-жағын бәрін қолымызбен жақсылап басып шығамыз. Біркелкі болуы қажет, қаттырақ басамыз, бөлініп кетпеуі қажет. Осылайнан айналдыра отырып, барлығын қолымызбен басып шығамыз. Ортасын бокалдың көмегімен бассаңыздар да болады. Мен осылай қаттырақ басып жібердім. Жақсы жан-жағын бәрін ортасын қолымен басып шықтым. Енді мінекей дайын болды. Енді ішіндегі начинкасын дайындаймыз. Менде начинкаға 20% қаймақ, үстінен шекерімізді салдым. Үстінен 3 жұмыртқамызды салып, лопатканың көмегімен біркелкі болғанша араластырып аламыз. Миксер қолданбаймыз, қатты сұйық болып кетеді. Сол себепті осылай лопаткамен мінекей дайын болды. Енді тарымызды, бұқтырылған тарымызды саламыз, барлығын салып, тағы да 5-6 рет араластырып алатын боламыз. Лопатканың көмегімен осылайны араластырамыз. Мінекей начинкамыз дайын болды. Енді талқанның үстінен барлығын құйып, осы пирогымызды 140 минутта 1,5 сағат пісірдім. Теста емес, талқан болғандықтан 1,5 сағат пісіретін боласыздар. Мінекей дайын болды. Бөлме температурасында 1 сағат, холодильникте 1 сағат суытып барып кесесіздер. Үйтіп кеспесеңіздер, жан-жағы бөлініп кетуі мүмкін. Мінекей мен осылайынан кесіп дайындадым. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Сіздер де жасап көріңіздер. Ас болсын.